Сұм дүние тонап жатыр, ісің бар ма? Баяғы көш, баяғы ісің бар ма? Алды үміт, арты өкініш, алдамшы өмір, желігін жерге тықпас кісің бар ма? Дәмі қайтпас, бұзылмас тәтті бар ма? Бір бес күннің орны жоқ аптығарға, қай қызығы татиды қу өмірдің, татудар аз, жақынды жатқыларға. Көшбеке жайлауындағы болыс сайлауы кезінде орын алған Абайға қол көтеру оқиғасы ескен желдей қалың елге тез тарап, жалпақ жұртқа жылдам жария болды. Қалың бұқара, ел жақсылары Абайға сермелген таяқты, көтерілген қолды өзіне тиген соққыдай қабылдады. Абай мырза, ерге жара түйіндігін, ит арамды, тентек құдайды танымайды. Сіз жалғыз тобықтышын туғанын ғана еремес едіңіз. Бар алаштың арыс едіңіз. Жігітектің алық бөлерінің қолы тиді деп естіп келіп тұрмыз. Керей Найман екі арыстың баласы. Қазылған ор, шашыраған топырағында боламыз деп келдік. Бізге не бұйырасыз? Рахмет сіздерге. Бірақ бұл жолы мен өлтіреміз. Ұрамыз деп қол жұмсаған жігітек балалары. Менің әкемнің, аға інімнің, өзімнің ел басқарып тұрған кезімізде жігітектің 17 адамы Сібірге айдалды. Өздерінің бұзықтығынан, тентектігінен болған шығар. Бірақ рахымсыз, біздің мейірімсіздігімізден де болды. Сол 17 адамның орайына, мен ұрғаны өлтірген айып па? Екінші, оларды желіктірген, көмек беруші Оразбай болды. Менің інім Оспан. Мені болыс қылмадың, алдадың деп Оразбайды арбасының артына таңды. Оспан бүгінде өлді. Енді Оразбай кегін менен алмағанды. Кімнен алады? Сондықтан мен бұдан былай кек қуаламаймын. Неше рет жігітектің адамын айдаттық, малын тарауға салдық, жеңдік. Бірақ кек артынан кек туды. Енді мен бұл істің артын кексіз таратамын деп отырмын. Оныңыз дұрыс ақыл екен. Бірақ біз әдейі келіп, бір жұмысты басқарып қайтпағанымыз жөн болмас. Егер сіз билетсеңіз, біз орталарыңызда жүріп, бітім тынып айтсақ деп едік. Иә. Ел жамайтын ер туса, ерік бермейтін ез емеспін. Жарайды, билеттім. Мен тыйыштық түйген адаммын. Өздерің біліңдер. Өздерің. Осы көшбегі оқиғасынан кейін, және өмірден алатын ащы сыбағасын алғаннан кейін, Абайдың арқасына тиген қамшы өзінің арына танымына тиген қамшыдай көрінді. Елден кетуді де ойластырған. Бірақ Серікбай мен Бегеш бидің, сен бүкіл қазақтың абайысың, қазақтан қашып қайда барасың деп тоқтатуы. Біздің бетімізге салық болады, қайт райыңнан деп өзгі жаққа бет алып бара жатқан абайдың тізгінін ұстап, тоқтатып билік айтқан,
Бегеш пен Серікбай. Осы мен өзім қазақпын. Қазақты жақсы көрем бе, жек көрем бе? Егер жақсы көрсем, қылықтарын қостасам керек еді. Ve әрнешік бойларынан адам жақсы көрерлік, көңілге тиянақ қыларлық бір нәрсе тапсам керек еді. Соны не үміт үзбестікке, не онысы болмаса, мұнысы бар ғой деп, көңілге қуат қылуға жаратсам керек еді. Ондайым жоқ. Егер жек көрсем, сөйлеспесем, мәжілістес, сырлас, кеңестес болмасам керек еді. Тобына бармай, не қылды, не болды демей жату керек еді. Ол мүмкін болмаса, бұлардың ортасынан көшіп кету керек еді. Мен өзім тірі болсам да, анық тірі демеспін. Әншейін осылардың ызасынан ба, өзіме өзім ыза болғанымнан ба, яки бөтен бір себептен бе, еш білмейм. Сартым сау болса да, ішім өліп қалыпты. Ашулансам, ызалана алмайм. Күлсем, қуана алмайм. Сөйлегенім өз сөзім емес. Күлгенім өз күлкім емес. Бәрі де әлдегімдікі. Қайратты күнімде қазақты қиып бөтен жаққа кетпек түгіл, өзін жақсы көріп, үміт етіп жүріппін. Қашан әбден біліп, үмітімді үзген кезде, өзгі жаққа барып, жатты өз қылып, үйір боларлық қайрат, жалын сөніп те қалған екен. Сол себептен бір жүрген қуыс кеудемін. Тегінде ойлаймын. Бұда жақсы. Өлер көзде әттеген ай. Сондай-сондай қызықтарым қалдау деп қайғылы болмай. Алдыңғы тілеу болмаса, артқа алаң болмай өлуге. Көшбеке оқиғасынан 2 жыл өткен соң, Абайдың Ресейдің үкіметтік мекемесі Сенатқа хаты жазылды. Ақынға қол көтерілген Мұқыр болысын сайлау кезіндегі оқиға туралы Абай жазды делінетін 30 беттік осынау хатта ақынның өмір сүрген заманы, ел жуандарының, патша шенеуніктерінің лас іс-әрекеттері барынша әшкереленді. Сондағы арыздың жазылу стиліне, соның кейін әрбір жасалған әрекетке берілген жайларға, тіпті түймесіне дейін қосылуы, бұл арызды Абайдың өзі жазбағандығын көрсетеді. Сол Абайдың мүддесін немесе намысын қорғадым деген болыстар мен адвокаттардың ісі. Ол арызды жазуға сол кездегі Ояздың өзінің де ықпалы болуы мүмкін. Өйткені Абайды қолдап отыр ғой. Ал енді мынау бас бозарлықтың кесікті сөзін айтатын кез келген сияқты. Тоқтамды сөзді өзің айт, Бегеш Мырза. Сонымен Абайға қол көтеруді ұйымдастырған Оразбай бастаған әкім қожаның Мұсажаны, Бітімбайдың әбені қостаған айыпкерлерге 100 түйе айып кестік. 100 түйе 2 адамның құны. Өйткені Абай, жалғыз ғана Тобықтының Абай емес, 300-ге ортақ жақсымыз. Жөн. Біз арғын найман керей уақ, Абайдың құнын мол ғып, жоқтамай қой алмаймыз. Басқа жүзбен бас қосқанда, Абайдай адамын құнсыз жіберген сүйегімізден кетпес таңба. Әлбетте, дұрыс. Сондықтан 2 кісінің құнын кестік. Билердің шешімі
Осы. Көшпеке оқиғасынан кейін Абай ел ішінің даушарына қатысудан, ел билігіне араласудан бір жола тыйылды. Тіпті ол өзі жиі барып тұратын Семей қаласына да бармайтын болды. Тіршілікке көшпеке оқиғасынан кейін араласу мүмкін емес. Жұрттың бетін өз еркімен барып көруге үнсіз тыйым салынған. Таяқ жеген Абай келіпті деген сөзді есту үшін ол келесі үйге қонаққа бармайды. Ол сөзді бетіне айтқандар да болған. Атымды адам қойған соң қайтып надан болайын. Халқым надан болған соң қайда барып оңай. Бұл дүниесінен тыйылған Абай тек таза шығармашылыққа ден қойды. Ел ішіне тарап кеткен өлеңдерін жинақтап бастады. Өзіне ой еңбегін ғана серік еткен ол енді бір ыңғай ғылым ісімен айналысты. Шамжаға кіріп, шай ішіп болған соң үйдегілерді шығарып жіберіп, оңаша қалып кітап оқуға кіріседі. Анда-санда қағазға жазып қойып отырады. Содан түндегі ет піскенде 4-5 жапырақта ет жеп, бір тостағандай сорпа ішеді. Кей уақыттарда бізді өз үйіне төсек салғызып беріп, төрдің алдына жатқызады. Сонда көргеніміз Абай түнде көп ұйықтамайды. Шамды сөндіріп төсекте жатып қалады да, 1 сағаттай уақытта шамды қайта жағып, кітап оқып отырады. Не қағаз жазып отырады. Аздан соң шамды өшіріп жатып қалады. Бір уақытта шамды қайта жағып, кітап оқып отырады. Әрхам Кәкітайұлы. Бұрынғы тегеурінді, қайратты, айбатты Абай енді мүлде жұмсақ тартты. Жұбанышын ақ қағаз бен көк сия қауырсын қаламынан тапқан Абайдың ендігі іздегені ақиқат болды. Ақиқатты, Алланы тану жолына бар ниет пейілімен шындап беріле түскен Абай пендешілік өмірден бірте-бірте алыстай түсті. Биыл сырт жайлау бақанасқа қарай шығатын шығарсыңдар. Жаз жайлауға қолайлы жер ғой. Бақанасқа көшуге түйе жеткіліксіз. Көшу қиынға түсетін болып тұр. Оған қам жемеңдер. Жаңа оразалын есіркеп жібердім. Көш көлікке 3 түйесін сұратып отырмын. Шортардың балаларынан қорқып өзі далсызға көшпей мені паналап отыр. Міне оразалы да келді. Я, Оразалы. Абай аға, есіркепке сәлеміңізді жеткіздім. Бірақ беретін түйем жоқ дейді. Құдая, бергеніңе тәубе. Мен мұсылман екенмін. Егер осы есіркеп Тәкежанның қасында отырып, Тәкежан менше түйе сұратып жіберсе, түйем жоқ деп, түйесін бермей жібере алмас еді. Ол түйе бермегеніме Абай ашуланып, ештен етпейді деп, мына менің жұмсақ мінезіме сеніп бермей отыр. Құдай. Ұлғайған сайын әкемнің ашуы азайып, жұмсақтарта берді. Бұл жұмсатуды өзі еңбек қылып тапты. Әкесі қажының қайтпайтын қатты суық мінезін сөгіп отырушы еді. Тұрағұл Құнанбаев.
Осылайша көшпеке оқиғасынан кейінгі 5 жылғы өмірін өз жүрегінің түбіне терең бойлауымен, ақиқат әлеміне үңілумен өткізген Абайдың тыныштығы 1903 жылы қайта бұзылды. Бұған себеп болған Қазақ даласында орыс отаршылығына қарсы рухани майданның басталуы еді. Тағы бір себебі Ресей империясы осы жылдары Қазақ халқын рухани отарлаудың аса үлкен ауқымды жобасын іске асыруға әзірленіп жатты. Қазақ халқына күш пен христиан дінін қабылдату, жас балаларды жаппай шоқындыру аталмыш жобаның басты мақсаты болды. Абай патриархпен оңаша сөйлеседі. Әңгіме 2,5 сағатқа созылады. 2,5 сағаттан кейін архиерей Абайдың қолтығынан алып сыртқа шыққанда жаңағы шіркеу қызметкерлері айғай салады: «Жеңдік, жеңдік, енді шоқынуға дайындалыңдар, әуелі сақалдарыңды кесуден бастаймыз» деп іске кірісе бастайды ғой. Оларда басқа шешім болуы мүмкін емес сияқты. Сол кезде архиерей тоқтатады: «Бұл халықты шоқындыруға әлі ерте екен. Мынандай заманнан асып туған адамдар бар кезде бұл халық мәңгілік шоқынбайды. Әлі ерте» деп Абайды құрметтеп шығарып сап, өзінің шіркеу қызметкерлерін алып кеткен екен. Пікірталаста жеңілген отарлаушылар Абай айналасына деген қырағылығын бір сәтке болса да бәсеңдетпеді. Соның айғағындай патша тыңшылары көкшетаулық Шаймерден Қосшығұловтың Абайға жазған хатын қолға түсірді. 1903 жылы осы хаттың ізіне түскен патша жандармериясының тыңшылары ақынның Жидебайдағы үйіне тінту жасады. Шаймерден Қосшығұлдың Абайға жазған хаты былайша айтқан кезде ешқандай да бір сол кездегі саяси бір үлкен бір қозғалыс туғыздыратын немесе жандармерияны бір соған байланысты бір іс қозғайтын дүние емес. Хаттың тексті ол жарияланды, ол тұспалмен жазылған. Жиналатында уақыт туды ғой деген сияқты. Ол жиналатын нәрсе ол асқа да жиналуға болады, басқа да жиналуға болады. Бірақ енді сол кездегі біз кейін алаш зиялылары жаңағы алаш қозғалысы дейтін дүние енді қалыптасып келе жатты ғой. Жалпы осы сол қозғалыстың жаңағы фундаменті, іргетасын жалпы жандармерия, патша үкіметі сезініп отырды деп есептейміз. Абай Ресейдің отаршылдық саясатына қарсы ашық майданға шыға алмады. Дегенмен ақын өзінің жүрек қанымен жазған өлеңдері мен қара сөздері арқылы қазақ халқының ел болуына, ұлт боп ұйысуына, тәуелсіз мемлекет құруына, оның болашақта өркендеуіне, дамуына, гүлденуіне мәңгілік қызмет ететін өміршең бағдарлама жасады. Данышпан ойшылдың осынау ұлы арманы мен мақсатты мұратын ел бағына туған алаш орда көсемдері өздерінің қоғамдық саяси, рухани әлеуметтік күресіне жол басшы етіп, тәуелсіздікке бастайтын мысана темірқазық етті. Абайдың бүкіл идеясы ақылға, ұлттық рухани тәуелсіздікке құрылған. Елдік идеясы. Алаштың зиялылары Абай деген кезде біз әрқашанда сол Абайдыға бір арқа сүйегенін көреміз. Алаш зиялыларының басын біріктіріп, алқа дейтін мәдени рухани ұйым құрбаса, жазушылардың ұйымы деп айтамыз. Сонда осының алқаның бағдарламасында жазады: «Абай отаршылдыққа шалынған тұңғыш құрбан еді» дейді. Осыдан да Абайдың оның бүкіл шығармашылығы соған құрбан болғандығын және содан бір жаңағы соған нүкте алып содан жоғары қарай көтеріліп кететін бір Абайға дейін, Абайға кейін дейтін кезеңді бөліп қарағандығын көреміз. Өмірінің соңында ақын трагедиясы ұлғая түсті.
1904 жылы Абайдың болашағынан мол үміт күттірген баласы Мағауия ауыр науқастан қайтыс болды. Ауыр қайғы жанын жегідей жеп, ұлы ой шемен шер ішіне түсіп кеткен Абайдың тіршілікпен қоштасар сәті жақындай түсті. Мен орнымнан тұрайын деп бір оңтайлы жерге барды да, осы мен отырған жерге үйді тігіңдер деп айтты дейді. Сонда әдеттегідей есігін шығысқа қарап тігіп едік, үйді дұрыс тікпедіңдер ғой, есігін былай қаратыңдар дейді. Батысқа қаратып та тіктік, оны жақтырмады. Түстікке қаратып тіктік, оны да жақтырмады. Тәте, енді не істейміз? Біз үйді үш рет есігін ауыстырдық қой деп едік. Аа, солай ма? Мені қайғы жеңген екен. Енді мен сендердік емеспін. Дайындала беріңдер деп жатты. Неше күн болып тіл қатқан жоқ. Мүлдем тілден қалған сияқты. Бұрын соңды мұндай ауру барын кім білген? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Абай дүниеден өтерде ағасы Тәке жан келіп, бақыл айтқан деседі. Бір анадан төртеу туып едік. Екінімнен айырылып едім. Енді сенің де артыңда қалғаным ба? Абай! Ез. Күнделет. Ер. Бірақ өлет. Жүректен тербе. Шымырлап бойға жайылған. Қиуадан шауып, қисынын тауып. Тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл сөйлеймін десең өзің біл. Толғауы 90 қызыл тіл сөйлеймін десең өзің. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер тілмен жан. Осылайша ұлы ақын 1904 жылдың 23 маусым күні Балашақ бақ деп аталатын кең қоныс жайлауда дүниеден өтті. Өлерінде айтқан мына бір ауыз өлең ақынның ең соңғы лебізі болса керек.
Sararkanın samalay, samalda öskün dünyay, korlukta ötkün ömüray, öttü degen osumay. Ağayın bir köp aytamın yeptep, sözümdü oğar yelim jok, molasınday baksınız.